Армысыз құрметті көрермендер, эфирде Шарайна жаңалықтары, студияда мен Гүлім Чәкен. Біріккен ұлттар ұйымы бас ассамблеясы бастауымен 26 сәуірде Чернобыль апатын еске алу халықаралық күні деп жариялаған болатын. Дәл осы күні 1986 жылы адамзат тарихындағы ең үлкен техногендік апат болды. Бүгін Семейдің орталықтандырылған балалар кітапханасында Чернобыль ардагерлері жиналып, олардың қиын кездерін еске алды. Толығырақ келесі бейнематериалда. Іс жүзінде Чернобыль атомдық электростанцияда бірнеше апат болды. 1982 жылы жүргізілген алғашқы сынақ көрсеткенде қосу турба генераторының кернеуі жеткіліксіз болды. Ол қалаған 1982 жылы жүргізілген алғашқы сынақ көрсеткенде қосу турба генераторының кернеуі жеткіліксіз болды. Ол қалағанды сақтамады, магнит өрісі турбина сапарынан кейін жүйе өзгертіліп, сынақ 1984 жылы қайталанды. Бірақ қайтадан сәтсіз болды. 1985 жылы сынақ үшінші рет өткізілді, бірақ сонымен бірге теріс нәтиже берді. Сынау процедурасы 1986 жылы қайтадан іске қосылып, номер 4-тік реактордың техникалық қызмет көрсетуді тоқтату кезінде жоспарланған болатын. 1991-ден бастап жұмыс істеді, облыстық кезінде, Семей облыстық кезінде, кейіннен 99-дан бастап қалалық болып құрылды. Айтсаң осы және айтқандай Чернобыль мүгедектер ерікті қоғамының бірлестік қоғамы құрылды. Қазір таңда Семей қаласында 146, осы таңда 146 чернобыльдіктер тұрып жатыр. Оның ішінде 95-і мүгедектік, соған байланысты өзі жылда бір рет өзіміздің жергілікті облыстық бюджеттен бірлік материалдық көмек көрсетіледі. Осы биыл көлемінде 100 мың көлемінде бәрі алды жігіттердің бәрі. Енді жылдан жылға біздің жігіттердің былай айтқанда азайып бара жатыр. Былтырдың өзінде былтыр 153 жігіт болғанбыз. Қазір 146 жігіт. Соның 5-еуі қайтыс болды, өмірден озды. 2-еуі қоныс аударып кетті болды. Қоғамдық жұмыстың негізгі міндетіміз осы Семей қаласындағы чернобыльдіктердің әлеуметтік жағдайына көмектесу. Бірінші кезектен ол дегеніміз ол емханаларға жату. Қазіргі таңда біздің чернобыльдіктердің бәрі Алматы мен Астанада Ұлы Отан соғысының ардагерлеріне арналған госпитальдер бар. Соларға жіберіледі. Және сондай ақ өзіміз жергілікті, мысалы ОБА деген санаторий бар, Қарағайлы санаториясы бар, Қазақстан көлеміндегі санаторияларға жолдамалар бар, соларға бір рет қаралып шығады. Сондай жағдай, енді бір жағдай, былай айтқанда пәтерлік жағдай қазір шешілмей жатыр. Ардагерлердің айтуынша, бейбітшілік аралығында чернобыльдықтарға арналған жаңа монумент салу жоспарлануда. Ол атом бомбаларының құрбандарына арналған ескерткіштің жанында көтерілетін болады. Чернобыль апаты 20-шы ғасырдың үлкен трагедиясы мен ең үлкен экологиялық апатының ғана емес. Сонымен бірге бақылаудан шыққан ядролық энергияның шекараны мойындамайтынын көрсетіп, бүкіл адамзатқа сабақ болды. Өкінішке орай, оның жаңғырығы ұзақ уақытқа созылып, адамдардың бірнеше ұрпағына әсер етуде. Гүлім Чәкен, Сұңқар Толымхан, Марат Сағымбаев, ТВК телеарнасы. Семейде шығыс өңірлік қолбасшылығының радиациялық, химиялық, биологиялық қорғау жеке батальоны батыл тойтарыс 2022 түр аралық оқу жаттығуы өткізілді. Оқу жаттығуы барысында сарбаздардан тез әрекет етуді және жоғары сақтықты талап ететін тактикалық әрекеттер жүргізілді. Суд, машинаны РХБ барлауға. Дайында. Бүгін
Бүгін Семейдің облыстық тарихи өлкетану музейі қалалық мәдениет сарайында Шығыс өңірлік қолбасшылығы көмегімен 2017 жылдың 11 сәуір күні Қазақстан Республикасының қарулы күштер қатарының көктемгі шақыруына арналған көктемгі әскерге шақырушылар күні атты іс-шара өткізді. КСРО әскери күшінің есебіндегі мекемелер, бөлімдер, құрамалар, ұйымдар, полигондар, сақтау базалары, қоймалар, жылжитын және жылжымайтын әскери мүліктер Қазақстан құзыретіне берілді. Шараның негізгі мақсаты жастарды әскери патриоттық рухында тәрбиелеу, отан алдында әскери және азаматтық борышын өтеу сезімін қалыптастыру, жас ұрпақтың отан қорғауға дайындығын тәрбиелеу болып табылады. Алдымызда келе жатқан Қазақстан қарулы күштерінің 30 жылдығына байланысты Семей қаласының байланыс колледжінің студенттерімен осы музейде Семей қалалық өзіміздің Ұлы Отан соғысына қатысқан аталарымыздың және Ауған соғысына қатысқан аталарымыздың музейіне келіп көп нәрсені көріп жатырмыз. Сол студенттермен бірге бас қосып маңызды ақпараттарды өзіміз білген Қазақстан Республикасының қарулы күштерінің көп мәліметтерін Қазақстан қарулы күштері неден тұрады соның бәрін үйретіп жатырмыз. Аталмыш шараға келушілер үшін Семейдің облыстық тарихи өлкетану музейінің ерлік пен даңқ бөліміне экскурсиялар ұйымдастырылды. Сондай-ақ, олар әскери қызметшілермен танысып, өздерінің көкейінде жүрген сауалдарын қойды. Бүгінгі шараға біз осы бірінші курс студенттерін әкеп отырмыз. Яғни осы өлкетану және әскери даңқ музейінің қызметкерлерімен бірге бірлесіп отырып, қонаққа осы әскери қызметкерлерді шақырып, біздің болашақ отан қорғаушыларды осындай пікір алмасу кездесуіне шақырып отырмыз. Қазір біздің өздеріңіз білесіздер, алғашқы әскери және технологиялық дайындық пәні бірінші сабақ, бірінші курстарда ғана өтеді. Сондықтан қазір екі топ алып келдік. Бірі орыс тобы, бірі қазақ тіліндегі топтар. Бұларды ең бірінші біз бұл кездесуден күтетін ең бірінші мақсатымыз бұл алғашқы әскери дайындық пәні бойынша өткізілген және әскери қызметкерлердің өздерінен сұрап біліп, келесі болашақ өздерінің қызметкерлері туралы анық пікірлер қалыптасса дейміз. Кездесу соңында үшін Семейдің облыстық тарихи өлкетану музейінің ерлік пен даңқ бөлімінің жетекшісі шараға келген студенттер мен әскери қызметкерлерге өз алғысын білдіріп, келе жатқан айтулы 7 мамыр отан қорғаушылар күнімен де құттықтады. Гүлімше Кидалет, Айтказинов, Марат Сағымбаев, ТВКал телеарнасы. Бүгінгі ақпараттар легі осымен тәмам, келесі кездескенше аман сау болыңыздар.